Баршаларыңызға сәлем қыздар. Бүгін біз сіздермен өте дәмді әрі биік болып шығатын сникерс тортының оригинал рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны тамашаламас бұрын менің арнама жазылып, лайк басып, комментарияда өз ойларыңызды қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен тортымыздың бисквитін дайындап аламыз. Ол үшін құрғақ заттарымызды бір ыдысқа бөліп аламыз. Міндетті түрде ұнымызды ситадан өткіземіз. Какаоымызды да ситадан өткізіп аламыз. Какаоны бұлай салып жіберуге болмайды, өйткені біздің какаоымыз өте ірі болады, дұрыс араласпай қалуы мүмкін. Қамыр қопсытқышын салып, барлығын біріктіріп, араластырып, шетке қойып қоямыз. Құрғақ таза ыдысымызға 7 дана жұмыртқамызды салып аламыз. Жұмыртқамыздың үстінен қант қосамыз. Және де шым-шым тұз салып, миксердің көмегімен 10-15 минутқа дейін миксерлейміз. Біздің массамыз осындай әппақ пышный болуы қажет. Дайын болған массамыздың үстіне сұйық май құямыз. Және де бөлме температурасындағы сүт қосамыз. Бізде бүкіл қосылатын заттардың барлығы бөлме температурасында болуы қажет. Ұнымызды аз-аздан сала отырып, осылай миксерлеп бастаймыз. Күрекшенің көмегімен араластырып біріктірсеңіздер де болады. Миксермен араластырған кезде ең төменгі жылдамдығынан араластырамыз. Бисквитіміз дайын. Енді 2 бірдей диаметрі 21 сантиметрлік кольцомызға осылай 2 бөліп құйып аламыз. Газымызды 180 градусқа алдын ала қыздырып аламыз. 20-25 минут көлемінде пісіреміз бисквитімізді. Бисквитіміз бізде бір күн бұрын пісіріліп қойылуы қажет. Және де арасына шоколадты кремімізді дайындаймыз. Ол үшін бізге сливки, шоколад қажет болады. Шоколадымызды микроволновкада не болмаса водяной баняда ерітіп аламыз. Шоколадымызды ерітіп алған соң суытуға қоямыз. Және де бұл уақыттың аралығында біз салқын сливкимізді осылай миксердің көмегіменен 5 минуттай араластырып аламыз. Және де еріген салқындатылған шоколадымызды үстінен қосамыз. Тағы да миксердің көмегімен біркелкі болғанша араластырып аламыз. Лопатканың көмегімен барлығын бір жерге жинаймыз, және де кондитерлік мешокқа салып дайындап қоямыз. Енді арасына қосылатын крем-чизімізді дайындаймыз. Ол үшін бізге творожный сыр қажет болады, сахарный пудра қажет болады, және де салқын сливки керек болады. Ең алдымен творожный сырымызды және де қант ұнтағын осылай біріккенше жақсылап араластырамыз, және де үстінен сливкимізді құямыз. Сливки және де творожный сыр бір келкі температурада болуы қажет, яғни тоңазытқыштан шығарған болуымыз керек. Креміміз осылай құйылып бастайды. Қойылған соң теңдей етіп 2 бөлікке бөліп, оны да кондитерлік қапшаға салып аламыз. Міндетті түрде осылай силиконды күрекшенің көмегімен жақсылап араластырып жіберіңіздер, сонда біздің креміміздің арасындағы ауасы шығып кетеді. Алдын ала 3-4 сағат бұрын карамелімізді дайындап қоямыз. Карамелдің рецептісі менің YouTube арнамда бар. Карамелді де теңдей етіп 2 бөлікке бөліп аламыз. Кремдеріміз және де карамеліміз барлығы дайын. Осылай алдын ала дайындап, енді тортымызды жинауға кірісеміз.
бисквиттерімізді міндетті түрде жоғарыда айтылғандай бір күн бұрын не болмаса 12 сағат бұрын пісіріп аламыз. Бисквиттерімізді осылай тең екіге бөлеміз. Жіппен бөлсеңіздер өте ыңғайлы. Менің видеоларымды қарап шықсаңыздар, бисквиттердің барлығын осы тәсілмен бөліктерге бөлемін. Және де жинау үшін осындай дөңгелек форма және де, яғни жылжымалы форма және де ацетатный пленка қажет болады. Сүтпен пропитка жасадым және де кремдерді осылай салып шықтым. Кремімізді бір тегіс етіп жайып аламыз. Қалған кремдермен бортик жасап шығамыз. Өйткені біздің карамеліміз ағып кетпеуі қажет. Соленый арахисімізді осылай сеуіп шығамыз. Және де карамелімізді осылай құйып аламыз. Карамель ағып кетпейді. Бортиктерін жақсылап жасасаңыздар, ешқайда шығып кетпейді. Және де 3-4 сағат бұрын жасап қойсаңыздар, өз формасын өте керемет ұстайтын болады. Арахиспен араластыруға да болады, бірақ ол кезде тортқа жайғастыру өте қиын болады. Екінші слой бисквитімізді қосамыз және де шоколадты креміміздің барлығын осы екінші қабатқа жібереміз. Барлығын осылай тегістеп аламыз. Үшінші коржымызды қосып, тағы да сүтпен пропитка жасаймыз. Міндетті түрде осылай картоп езетімен басып жасасаңыздар, торттарда трещина болмайды және де ауа арада қалып кетпейді. Сондықтан міндетті түрде осылай картоп езетіндермен басып шығыңыздар. Тура солай кремімізді келесі қабатына да құйып аламыз және де арахистерімізді осылай салып, карамелімізді де үстінен құйып аламыз. Соңғы коржымызды ең астыңғы бөлігін қоямыз. Сонда біздің тортымыз теп-тегіс болып шығады. Қалған кремімізді жағып, бетін пленкамен жауып, тоңазытқышқа кем дегенде бір түнге қалдырамыз. Бір түннен кейін үстіне ганаш дайындаймыз. Ол үшін бізге шоколад, күнбағыс майы қажет болады. Микроволновкада ерітіп аламыз. Осылай кішкене қызғаннан кейін араластырып аламыз. Және де майдаланған арахисімізді үстінен құямыз. Кәдімгі торттың ортасына салған үлкен арахисті мен блендердің көмегімен жақсылап осылай майдалап алдым. Тоңазытқыштан шыққан салқын тортымызды осылай решетканың үстіне қоямыз. Решетканың астына осындай үлкендеу леген қойсаңыздар болады. Міндетті түрде таза шоколад қолданыңыздар. Кондитерлік дүкендерде шоколадтың орнын басатын глазурлар сатылады. Ол глазурлар сіздердің торттарыңызда тез қатып қалады және де дәмі өте нашар болады. Сондықтан ең жоқ дегенде Қазақстан шоколадын қолдансаңыздар болады. Осылай барлық жеріне жағып шығамыз. Легеніміздегі, яғни астындағы ыдысындағы шоколадтарды қайта ала отырып, шоколад тимеген жердің барлығына жеткізіп жағып шығатын боламыз. Шоколадымыз қатып қалмайды.
Мінекей біздің сникерс тортымыз дайын. Шоколадты құйған соң 5 минутқа тоңазытқышқа жіберіп алсаңыздар болады. Мінекей ортасы кесілген кезі өте биік, дәмді және де ерекше болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды осындай тәттілермен қуантудан еш уақытта шаршамаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.